Хей, ассалаумағалейкум достар, сіздермен Асыл KZ. Бүгін біз Дилиме Айшуақтың және де басқа және де басқа да ютуберлердің скинін қалай алады деген видео түсіретін боламыз. Бірінші бізге мынау Мир Скиновқа, Мир Скинов керек. Кіреміз, скачать еткенде. Мир Скинов десеңіз шығады, орысша. И бұған біз мысалға Дилин KZ деп көрейік. Қазір шығады. Ё-моё, қазір күтіңіздер. Какой? Міне Дилин KZ деді, міне Найдено дейді, міне Дилин KZ, Казак, Дилин көп Дилиннің скиндері. Де кішкене астына жүрсеңіз, Айшуақтың да скині бар. Оның тек біреу ақ болмау үшін мына тек Айшуақ деп жазамыз. Міне түрі шығады. Тағы да басқа ютубер. Мысалға, неқа біз ағылшын ютубердің бір Dream'ді көрейік. Түрі шығады. Dream, мынада қызыл түрі бар, оның досы бар. Осындай түрлі нелер шығады, Dream'дер шығады. Сіздермен болған мен Ерасыл KZ. Сау саламат болыңыздар.